Маңғыстаулық екі азамат Қазақстанның 100 жаңа есімі қатарына енді. Тізімде түрлі сала мен барлық өңірдің өкілдері бар. Жобаға қатысушылардан өтініштер 27 маусымнан бастап 15 қыркүйекке дейін қабылданған. Сарапшылар алдымен 300 кандидатты іріктеп, үздік 100 есім жалпы халықтық онлайн дауыс беру арқылы анықталды. Келесі бейнесюжетте толығырақ. Мына 100 адамның ішіне кіріп кеткенде тоже неожиданно сияқты сондай болды. Жаңа 100 есімге енген маңғыстаулық хирург Талғат Мұқантаев бұл жаңалықты осындай таң қалыспен қабылдаған. Өзін өзгелерден артық көрмейді ол, бірақ атақты хирургтың лайықты еңбегін өңір халқы білет. Медицина саласында жүргеніне 29 жыл. Осы аралықта 10 мыңға жуық адамның өміріне араша болған ота жасаудың соңғы үлгідегі бейне эндоскопиялық әдісін де меңгеріп сәтті атқарып жүр. Эндовидеохирургия бізде 10 жыл бұрында тек 1-2-3% болды бүкіл бәрі операцияның ішінде сол видеоэндоскопический технологиямен істелген операциялар. Бүгінгі күнге біз уже 88-90%-ға жеттік. Өте көп операция кеспей, үлкен жарамен ашпай, тек 3-4-5 точкамен істеп, внедрение деп істедік. Мойнан бастап аяққа дейін. Ізденімпаз дәрігер есімі енді елдегі 18 медицина қызметкерінің қатарында. Күні кеше олар өздерінде өзге сала өкілдерімен бірге елбасымен кездесіп келді. Жаһандық үрдістерге бейімделудің әлемдік тәжірибелер төңірегінде пікір алмасты. Президент дейтін ол ерекше адам, оның айтқан сөздері бір залдың сол кісімен бір залда болғанда сол кісінен какая-то особая энергетика дейді ғой, аура дейді. Сол мықты адам, күшті адам бәрі сол білініп тұр. Медицина жағынан айтқаны, медики ерекше мамандар, бір жерде медицина тоқтамайды. Ай сайын, жыл сайын көп өзгеріс болады. Технология жағынан, медикаменты, лекарства жағынан. Әке жолын жалғаған Талғат Мұқантаевтың ізін ұлы елі аманда басқалы отыр. Ол қазір студент, бұған кәсіби дәрігер дән риза. Ол мұны жақсы істі ұрпақтан ұрпаққа алып өтіп, жаманнан жиренуген дейтін рухани жаңғыру бағдарламасымен ұштастырады. Өткеннің тек өнегелісін алып, болашаққа жасампаз бағдар жасау керек деген ойдың дұрыстығын айтады дәрігер. Гүлен Әмерген, Амангелді Тұрахмет, Айна Ақпарат.